Қорқты. Қазір беден үші баласы бар? 9 баласы бар. Қиялы өзлер үшінде 2 қатар стройса тұрады. Мен әбі біз әді бақ, көрт тұрсылар. Әсасы 2-те ішқанам бар. Әйел кішінің қолынан хәм әш келеді. Хәм мен әрсәге қадыр. Ройхатта тұрады дейдім. Кейін үші тәдбіркарлық бұлан шығыланш мақсадында өзіліміздің Яңғы Базар тұманда Агробанкке барып мұрачат қылдым. Башта берді өзіліміздің Алтын күн мәхәлі Фұқаралай ұйғында барып мұрачат қылдым. Шығынды ма ярдан беріңілі тәдбіркарлық бұлан шығыланжақ ма үйді бекер отырмейді. Кейін ол үйінәш бойынша шығыланжақсы деді. Кейін құяллачынды аппақ жырайлы бұғачы құянчылық үйінәліші деп айттым. Құянчылық, мәтін әйнен құянчылық үйінәшін тәлмегенсіз? Үнді өзіліміз башта бір үкі құян алдық, ол көбәй кеттік қарасақ сердарамет сақакен. Әм өзіліміз үшін азыға, әм үйді тәйяр мақсулат, көштен азығадан қиналымыз деп. Әм сақырға, дәулінеге, көп кәсәліклерге, ракқа файда екен шын үшін құянчылық тәлледік. Үнші құян алдық бірінші? Бірінші 30 құян алдық. Шыннан ғазір 300-ден үт құянларымыз Құда қаласа көп әйшіп. Азы бір өзіңіз үйді қиналымызды құянлы бақышқа? Яқ, тұрмыш ортағым, қайнанам, оғылым кәтті ярдан береді. Әсасы еш білән көпінші ол ашығыланады. Туғырық қатарланға уақытында бір күн бұрын, бір сұтке бұрын жүнләріні төкеді. Туғышты шарайып ерәтеді. Чақылақларының сауқат мәсілігі үшін, оңайлы иқчам ятысы үшін өзіне шарайып тәрлап, көрпе қылып алады да. Кейін құяллар, чақалақлар тұғылғаннан кейін үстіні ене орап қояды. Бұны өзілері тәйірлейді. Өзінің ғазы беден үші баласы бар? 9 баласы бар. Өй, кішкенелігі. Емізәді өзі. Әне шының үшін бұлаға әр дайым 2 сауттан беде береміз. Әне яңы тәйірланған қорма бар. Қорма беден. Әсі емені береміз. Шыны бос қоймаймыз. Бұл ғазы қайсы құяллы балалары? Әнеші құянның балалар. Бұ құянны заты хикол, мақсыз көш үшін. Хикол? Хикол затлы құян, мақсыз көш үшін. Анасын емеді. Анасын. 50 күн емеді. 50 күн емгенне ке атыратамыз кәтті боладылар. Әне үшінші номердегі дей болып кәтті болады. 50 күнде кәтті болады. Емізіктен шығады, кейін ажыратып аламыз. Азы бұлан чәкілік құяллар, бұлар кетадайы құяллар? Бұлар 4 айлық. 4 айлық құяллар. 4 айлық, ешке тәйір, көпейтіршкен тәйір. Бір данасы қанша? Бір данасы, мәселен, кілаға көшке қысапласақ 70-ден түшеді, тірі көвесі 100 мін, 120 мін әтрафында болады. Қорқты. Бізәрдә құяларымыз 300-тәдән көп, лекін азықамыз етмәгәлігі сәбәпі құялардың әсасы емі мақсулаты беда бұғаны үшін. Аз өзіліміздің мәне бағымызды көрдізілі, ол беда бізәге етмейді ел давамында. Шын үшін бізәрге әлақыда ер ажыратылса, шыңа беда ексе құяларымыз саны 1000-2000-тәге етіріш ниетіміз бар. Шын 1000-2000-тәге құялды бақыш үшін, ене башқа мейданларыңыз бар мұ үйіне ішінде пәрвәріш үшін? Пәрвәріш үшін айнағымызда бош зыдания тұрыпты. Оғада ене үші 500-600-тә құян сығады. Әсасан күнді азанды әбетті кеч құрын. Бешләрді, кеч құрын, бешләрді, үш мәхәл азыққа беріледі. Ұқылыйды бұла? Ұқылыйды. Құяллар ұқылыйды. Қарны тойса ұқылыйды. Көпінші ұқылап етканыны көреме, әсәп тінші болады қарны тойса. Керекілі азыққа, витамилі азыққаны егеннен кей, тінші ұқылыйды. Беденің мейдәлі емес, көчедегі аппаратты кейін
Ана бу яшикке саламыз буны Мекке, арпа, бугдай салынады. Кейин хаммасын аралаштырып, азгына мыктарда туз салып, онам аралаштырып, кейин ана бу аппарат специально корма яшаш үчүн чыккан аппарат. Ана аппараттын челегине салынады. Кейин бу аппарат иштеп кеткенден кийин ана бирден гранулалар, ана шу гранулалар хасыл болуп түшөт. Шулар куян үчүн корма емиш саналат. Витаминли, калориялы болган үчүн. Кандай витамин калориялары бар? Мында я беде бар, арпа бар, бугдай бар. Аба. Эне семечкени махсулатлары бар. Кейин бундан ташкары күнчүт ягы, балык ягы, аксылла кошулады. Эммеси ветеринар аптекалардан сатып алынып, алакада тазалыкка этибар кылган халда таярланады. Кейин йодный суу кошулады. Айда 5 күн йодлы суу ичедилер. Онун үчүн махсус идишимиз бар. Айда 5 күн йодлы суу беребиз. 25 күн аддий суу. Сугарыш системасы мына түзүлгөн. Жалы куянга жетет ана ушу. Ана ушу, ана ушу азыр көргөн куяларыңызга 2 мерте самага жетет. Ана ушу турушу. Эртелеп саламыз, кечкурун саламыз. Кейин яна эртелеп башка. Яна эртелеп башланат. Асасан буны турмуш ортагыңыз тайярлайт. Турмуш ортагы тайярлайт оглу. Агыррак жараяларда өзү карашып, жардам берип, елкеме-елке турады. Азанда биринчи мартта корма сагам вакыт куялла өзлөрү шундай эки катар стройса турады. Көрүп көзүн куунап кетет, дүн чырайлы турады. Өзләре табигый халда. Кейин без буда йодлы суу турады. 20 литрга 5 граммнан салынады. Хафтада бир мәрте берилади. Бу куяннарда ич катмаслык үчүн, кесәлләнмәслек үчүн, кышта иммунитетти күчәйтүрүш үчүн. Кейин бияқта оддий суу турады. Өзі шундай келеди. Шуна азыкланадылар. Суу ичәдилер. Алахыда салып йөрмейбез. Менә бу бизәте бак көрүп турсалар. Бу беде куяннын эсасый азыкасы болгон үчүн эгип койбуз. Эсасый азыка болгон үчүн. Беде менен көп азыкланады. Көп азыкы матталарды, энергетиканы, иммунитетти бедеден алат. Ошон үчүн багыбыз көрүп турсуздар, эми жерине беде эгип койбуз. Бу эсасый алма багы окшойду бай? Алма, үзүм, шафталы, нече кыл мева болсо, эмнесин тапып билесиз. Тикөчөлүк менен эм шугулланаман. Ошо өзүмүн эл атымын, башка түмөндөрдөн эм келеди көйлөк тиктиришке. Ошо үйдө бош отурмаслык максатында Агробанктан кредит алып, мына 2 машина алдым. Ошонун аркасынан Кудайга шүгүр. Айлама азмы көпмү жардам тегип турупту. Нече миллион кредит алдыңыз? Бу кредитти 7 миллион алдым. Şu вакытта 3 жыл болду. Худа халаса, имтиязлы кредит 7%дан алдым. Худа халаса, буну ахырга айда октябрь яптым муну. Кредит алышка дастлап өзүм эм коркуп турдум. Лекин мына аялдар дефтерине киртилгенден кийин өзлөрүбүздүн жин советибиз эм катта жардам берди. Сиз коркмаңсыз, башлап алың башта, кийин натыйжасын көрөсүз деди. Кейин менен кредит алып башладым. Худага шүгүр, азыр кредитимизди төлөп, артыгына үйүмүзгө азмы көпмү жардамым берип, фарзандтарым кийим кечеги, мектеп пулу эммесине жетип, артыбам турду. Ки артканына куянхананы башлап бердик. Бош вактым жок, умуман үйдө бекар отургандан көрө пайдалуу иш. Hem əsəblərgə faydalı, hem daramətgə faydalı, çöntəkgə faydalı. Adam özünü sevimli məşğulatı bilən şıqıllansa, heç qacan çərcəm idi. Həyatdan qinalmıydı, bürögə qaram həm bu midi. Öz ergin, öz hüququn qolunda buladı. Əsasən, ertələb azanda turub, ballarımı məktəbgə taxlab yüvərib, bar qüyalladı 9 qaca körüb gelib, 9-da gelib, şörgə gelib, oturaman. Hem işçi ayal kişiler kevi, benim 9'da özümü hanama kirib, şurada işimi başlayman. Saat 9'da 3 yeniklerim hem, şagirdlerim hem keledi, birge hemimiz başlayımız. Ki 11'de aşıxanağa çıkıp, avukatka karıyımız. 12 geçe, biz erdikinde başkalağa karaganda nispeten uzakırak çözülüp gitedi, 12 geçe. 2 geçe, 2'de kelemen, iş hanama kaytıp, 5 geçe. Demek üyünüzde hem
2 ишханаңыз бар екен, ә? Менің үйде 2-та ишханам бар. Әсасы 2-та ишханам бар. Тікеучілік, қиянчылық. Үнші шагірт етірасыз? Шагірт yılına 5-6'dan көп амиман. Аз болсын, саз болсын, сифатлы болсын. Кейін оларды назаратқа алып тұраман. Қаны кім тікі атыр, кім тікі атырғаны жоқ. Әммәсіні назаратқа алып, оларам шагірт алыш дәрежесіне жай болышы керек. Менің ученіклерім, менің шагіртлерім шагірт шығарыш керек. Қалып кетмәсілігі керек іші. Қаттық қол ұстазарды. Мені яныма көп адамла кекеннен ке адамла білен көп мұлақатта болғанымнан кейін, көпінші әйалларда болады нашкүрлік, хаяттан налыш, үйіндегілерден налыш, онды бұмасылық керек. Мені дәулетімізден файдаланыңлар, әммәге үмкен қадар ярдан береді менен, адды үйде отырырсан болар еді, лекін кредит алып башладым үшін, бекар отырмасылық үшін, хаяттан налымасылық үшін. Әйел кіші үшін ең кереклі кәсіп бұ түкілчілік. Әйелларымыз үшін ең кереклі кәсіп. Хаятта өз орын тапшыға ярдан береді. Мен үші кәсіпім арқасынан жәмиетті өз орнымы, адамлар арасыда абру етібарымы, құрметімі таптым. Шы сәбәб, нәфәкет шағыртларымы, хатта өзімің фәрзәндімі әм шы кәсіпіні рава көріп, хазырдан хүнәрге өргәт етмәл. Қызым 5-ші сыныф, бұйыртма алады, өзі тікәді, өзі қатары қызлардың көйләкләріні тікәді. Міне, үстіндегін әм өзі тікіп қойыпты, еч сырамез. Менің шағыртларымы дәріс әм өтәді. Бейм алал дәріс өтіп біләді. Шы үшін, хаятта оқымадым, али мәлуматлы мәсмен, қолымна еч еш кемейді деп ойламаңлар. Әйел кішінің қолынан һәммә эш келеді, һәммә нәрсәгә қадыр.